Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Тікелей эфирде отырар телеарнасында халық пен билік бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда мен Шудин Сейдов. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Өмір Қалыбаев, Шымкент қаласы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысының орынбасары келіп отыр. Қош келдіңіз, Өмір мырза. Кеш жарық. Уважаемые телезрители, мы работаем в прямом эфире. Сегодня мы будем говорить о наших дорогах, о дорогах города Шымкент. У нас сегодня в гостях Өмір Қалыбаев, он же заместитель руководителя управления пассажирского транспорта и автомобильных дорог по городу Шымкент. Өмір мырза, қыс келді бүгін қар жауды. Жолдармен не болып жатыр бізде? Қазбай ма қайтадан? Халықтар жазып жатыр бізде. Иә, өте орынды сұрақ. Мынау өздеріңіз байқағандай, ағымдағы жылы біз ауқымды жұмыстарды атқардық, және атқарып келе жатырмыз. Ол жаңа жол жөндеу жұмыстары, жаңа жолдардың құрылысы, реконструкция, жалпы қаланың көше жол желісіндегі атқарылған жұмыстар өте көп деп айтсам болады. Ағымдағы жылы аса көңіл бөлінді, көбірек қаражат бөлінді жолдарға. Қазіргі айтар болсақ, жалпы мынау құрылыс күрделі жаңа жолдардың құрылысынан бөлек, біз ағымдағы жылы орташа жөндеумен биыл 300 көшеге асфальт бетон қабатын төседік. Ол 240 километрді құрайды. Одан бөлек жаңағы ағымдағы жөндеуіміз бар біздің. Ағымдағы жөндеу жұмыстарымен жаңағы біз шұңқырларды жамау, жолдағы құдықшаларды көтеру, латоктарды ауыстыру деген сияқты көптеген жұмыстарды атқардық. Өздеріңізге белгілі құрылыс жұмыстары жалғасып жатыр. Мынау Қонаев даңғылының жалғасын салу, А2 айналма жолын реконструкциялау, мынау Самал 3 шағын ауданында Юсупов, Зенді, жаңа құрылыс деген сияқты көшелерді күрделі жөндеу. Одан кейін мынау Сайрам шағын аудандағы Сареми көшесін күрделі жөндеуден өткізу, ұзындығы 7 шақырымды құрайды. Ол бітті ма? Ол биыл басталды, келесі жылға өтпелі, келесі жылдың соңына дейін аяқтаймыз деген жоспарымыз бар. Одан бөлек мынау жол қауіпсіздігіне байланысты 800 шақырым жол таңбаларын разметка дейміз ғой, соны жаңарту және салынбаған жерлерге салу 800 шақырым. Одан бөлек 2 километр жасанды жол кедергілері орнату, 5000 дана жол белгілерін орнату, 42 дана бағдаршам орнаттық, светофор бағдаршам нысандарын орнаттық. Мынау Тұран және Тұран 2 шағын аудандары, Шымсити шағын ауданы, жаңадан құрылған шағын аудандарда бағдаршамдар болмайтын, сол жерлерге бағдаршамдар орнаттық және халықтың сұранысымен қажетті аумақтарға қосымша бағдаршамдар орнаттық. Және бұл жұмыстар әлі жалғасын тауып келе жатыр. Бізге сұрақ келген екен. Өмір мырза, Байтұрсынова көшесіндегі машиналар сыймайды. Қаламызда машиналар өте көп. Не болатын болды? Былтыр айтқан еді, односторонний болады деп. Жалпы бұл мәселені қарастырдық, бірақ қазіргі таңда ол жерде бір бағытқа жасайтын болсақ, көлік кептелісі екінші көшеде көбейеді. Сондықтан ол жерде жаңа біз жалпы полиция департаментімен бірлесе қараған кезде екі жақта да бизнес субъектілер бар, екі жақта да көп қабатты тұрғын үйлер бар. Сондықтан қазіргі таңда екі бағытқа көліктер қозғалып жатыр. Иә, әрине кептеліс басқа көшеге қарағанда Байтұрсын көшесінде көбірек, бірақ қазіргі таңда ондай әлі шешім қабылданған жоқ. Бір бағытқа ауыстырамыз деген бұрынғы жол қозғалысымен ұйымдастырылып, қазір көліктер қозғалып жатыр. Алдағы уақытта енді жаңа басқа бағдарламада да айтып өткен болатынбыз, біз жаңа қаланың бағдаршамдарына интеллектуалдық көлік жүйесін енгізіп жатырмыз, интеллектуальный транспортная система. Сол арқылы да біз ол көшенің қарбалас уақытында кептелісін шешуін қарап көреміз. Яғни толық қосылғаннан кейін ол жердегі
қажетті аумақтарды тез-тез разгрузка жасау үшін іс-әрекеттер жасайтын боламыз. Айналма жолдар бар ғой. Айтқан едік қой, именно то, что город будут кольцевать Шымкент қаласы, да? Как с этим ситуация? Айналма жолдар. Енді бізде байқасаңыздар, мынау А2 айналма жолымыз бар ғой. Батыс Еуропа, батыс Қытайынан басталып, Шымкент-Ташкент трассасына қосылатын жол, жалпы ұзындығы 30 шақырым. Оның биыл ағымдағы жылы 4 кезеңді жұмыстар аяқталды. 4 кезеңді жұмыстар жүріп жатыр. Ол негізгі мынау транзиттік көліктер. Ташкент бағытынан келе жатқан транзиттік көліктер Қызылорда Алматы бағытына өтіп кету үшін осы А2 айналма жолымен өтеді. Бюджет қандай оның? Жалпы 18-де 18 жалпы бұл 8 кезеңнің бюджеті 18-де 9 миллиард қаражат болды. Шатаспаса. Жеткілікті, яғни біз уже 4 кезеңді жұмыстарды аяқтап қолданысқа бердік. Қалған кезеңдерінде жұмыс атқарылып жатыр. Нақты қашан бітеді жұмыс? Нақты 25-ші жылдың соңында қолданысқа береміз. Қазір біз биыл 5-ші кезеңін бастадық. А уақыты қандай оны? 5-ші кезең биыл бастадық. По графику жасалып жатыр. Жалпы айттым ғой, 8 кезеңге бөлінген. Ол ең соңғы кезеңі, мына биыл басталған кезеңі, ол мына Қазығұрт Құрсай шағын ауданы арқылы өтетін жол. Ұзындығы 6,5 шақырым. Биыл жұмыстар басталды. Қазір 15%-ай жұмыстар атқарылып қойды. Келесі жылдың соңына дейін аяқтаймыз деген жоспарымыз бар. Осы Қонаевтың жалғасы шы, помните, говорили, что по Қонаеву можно будет уехать в Ташкент. Да. Сол қашан бітеді? Ол жол жалғасын тауып жатыр. Қазір бізде бірінші кезеңі, үшінші, төртінші кезеңдер жұмыстар аяқталған. Өздеріңіз білесіздер, қазір екінші кезең биыл аяқтауға жақындатып қоямыз, келесі жылы қабылдаймыз. Ал ең жаңағы қиын, біздегі қиын учаске ол 5-ші кезең, мынау Сәуле, Забадам шағын аудандары арқылы өтетін аумақ. Қазір таңда ол жерде мынау құрылыс белдеуіне түсіп тұрған жаңағы жекеменшік үйлер, жер телімдерін мемлекеттік мұқтаждыққа алу жұмыстары басталып кетті. Жаңа алынған жұмыстар, қазір алынған үйлер сүріліп жатыр. Жұмыс жалғасын табуда. Яғни осы біздегі 2 шақырым жер қалып отыр, сол 2 шақырым жерді келесі жылдың соңына дейін аяқтап қолданысқа береміз деген жоспарымыз бар. Егер сол жер бізде бітсе келесі жылдың соңында, онда біз мынау Түркістан көшесінен бастап оңтүстік айналма жолына дейін жолымыз ашылады, және қолданысқа беріледі деген. Внутриквартальный жолдар. Когда будут полностью обновлены эти дороги? Здесь смотрите, мы у нас бізде жалпы қаланың бұрынғы титул бойынша қаланың көше жол желісінде біз 3247 километр жол бар деп келгеміз. Бірақ бізде бұл уақытқа дейін қаланың электрондық көше жол желісінің электрондық базасы болған жоқ еді. Енді біз ағымдағы жылы соған көңіл бөліп, біз бүкіл қаланың көше жол желісін өлшеп шықтық. Бұл өлшегенде енді жол істеу керек қой. Электрондық базасын жасадық. Жасап жатырмыз қазіргі уақытта. Ол қазір соңғы мәліметтер бойынша бізде 3900 километр жол шықты. 300 километр. Қазір бәрін общий. Иә, соны саласымен жіктеп жатырмыз. Қанша дедіңіз? 3900 километр. Бұрын біз 3247 деп келдік. Бірақ нақты өлшемдермен бұл жерде электрондық базаны жасаймыз. Ол электрондық базаның құрамында жолдың қазіргі жағдайы, қай жолда қандай асфальт бетон қабаты жатыр, қай жол топырақ жол, қай жол шағылтас жол, қай жолдың жағдайы нашар деген сияқты бүкіл визуализациясы, яғни видеосъемка, фотосъемкасы жасалынған, яғни ол жолдың қосымша диагностикасы жасалған. Жолдың жағдайы қандай қазіргі ситуацияда. Алдағы уақытта ол жылдарға қандай жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деген сияқты бізде жалпылама электрондық база болады. Сол электрондық базаны пайдалана отырып, біз алдағы уақытта жоспарлауымыз нақтырақ болады. Сондықтан қазір таңда енді біздің өлшеу, жаңағы айттым ғой, паспортизациямыз өтті. Қазір енді камеральный жұмыстар жүріп жатыр. Нақты өлшеу жұмыстарын өлшегеннен кейін осы декабрь айының соңына дейін бүкіл данный бізде болады қолымызда. Сол кезде нақтырақ айтамыз. Бірақ қазіргі жобамен бізде әлі де асфальттанбаған 900 километр жолымыз бар.
ол мынау жаңадан қосылған шағын аудандарымыз бар ғой. Ынтымақ, Игілік, Нұршуақ. Оны келесі жылы біз егер қаражат жақсы бөлінсе, соны 80%-ға жеткіземіз деген жоспарымыз бар. Можно я уточню? 3900 километров дорог в Шымкенте. Да, в городе Шымкент. Это вы имеете в виду асфальтированный или... Нет, в общем. В общем? В общем. Протяженность улиц, уличной дорожной сети. Протяженность улич... дорог, да? Сети, да? Уважаемые телезрители, еще раз напоминаю, у нас в гостях Омер Калыбаев, он же заместитель руководителя управления автомобильных дорог и пассажирского транспорта по городу Шымкент. Сұрақтарыңыз бар болса, мархабат дейміз, номер, телефон номері 21-44-50, сотовый номер экраныңызда көрініп тұр. WhatsApp арқылы сұрақты қоя аласыз. Вопрос. Осы внутриквартальный көшелерді. Жителдер айты... бізде телефонный звонок бар. Сәлемет, сіз тыңдап тұрмысыз, да? Сәлеметсіз. Добрый вечер. Добрый вечер. Задавайте вопрос свой. Один вопрос, это вот по тому году. Я встречался с этим новым Акимом Габитом и с вашим начальником управления. Вот еле-еле уговорили по улице Таукехана от Кунаева проспекта до Карла Маркса. С обоих сторон асфальт переложили. Там лежала шлифованная плитка. Так. Сколько рук ног переломано? Ну, за вот это вам спасибо. Вы новое управление. До этого к старой ходил, никто не сделал. Но они оба, что Аким города, что ваш начальник управления, обещали сделать. Что на улице... Ага. На улице Чернышевского, хотя бы до Арымбаева, тротуары, асфальт, не плитку только, как в советское время, асфальт, он не скользкий и долговечный. Угу. Вопрос конкретный можете задать? Ну, обещали, тротуары. В этом году не сделали. Слушайте ответ. Запомните, пожалуйста, вопрос. Да, да. Сейчас, секундочку, я прошу прощения. Слушаем вас, салеметсис. Қойыңыз. Қойыңыз. Қойыңыз сұрағыңызды. Қойыңыз. Қойыңыз сұрағыңызды. Я тікелей эфирдесіз. Қойыңыз сұрағыңызды. Міне. Саламаттарыма. Мен Нұртас Мөлтек ауданының Жасталап көшесінің тұрғынымын. Жасталап пен Кеңжарық көшесінің қиылысында тұрамыз. Жасталап көшесі бастапқыда ең Нұртасқа кіретін үлкен көше болды. Жолды салды, әдемілікті басып соқты. Ол жерден қанша Нұртасты мына Туранның үйлері соғылғанша талай КамАЗ өтіп бүкіл жолды бүлдірді. Трасттан салып болған соң канализация салады ғой, мына беткеде, мына беткеде бүлдіріп тас жолдың бәрін кесіп тастайды. Әр тұрғын өз бойын өз бойынша кесіп кесіп тастаған. Жасталапты да Кеңжарықты да келіп қопарып трасса соғылғаннан кейін неге именно канализация соғады? И сосын неге ол екі көшені әлі қалыпқа келтірмейді? Жалпы сұрақ түсінікті. Мынау қазіргі екінші сұрақта айтып жатқан Кеңжарық көшесін, Нұртас шағын ауданындағы Кеңжарық көшесі мен энергетика басқармасы тарапынан канализация құбырлары жүргізілген болатын. Қателеспесем, осы жылдың шілде тамыз айларында басталды. Жаңа канализацияны салу жұмыстары. Иә, әрине, барлық жерін ол басқарма қазір қалпына келтіріп үлгерген жоқ. Бірақ қалпына келтіру жұмыстары жаңа канализацияны жүргізген мекеме есебіне қалпына келтіріледі. Ол бойынша біз өзіміздің тараптан қазір шара қолданып жатырмыз. Жаңа өзіміздің әріптестеріміз, әріптестерге айттық, қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Бірінші сұраққа. По поводу тротуара по улице Чернышевского. Да, у нас город, я как говорил, очень большой. По протяженности улиц мы занимаем, скажем, по Казахстану первое место. Даже обогнали город Алматы, город Астана по протяженности улиц.
И то, что мы планировали в этом году, то, что планировали, мы сделали по содержанию улиц. То есть там нет у нас конкретного, ну, скажем, по ямочному, по содержанию у нас мы работаем по факту, где определяются дефектные места, мы там делаем ямочный ремонт и тротуар. Но насчет Чернышевского мы обследуем, посмотрим. Если у нас до конца года будет погода благоприятная для дорожно-ремонтных работ, то есть для устройства тротуара, мы сделаем его, если мы обещали. А если нам не позволит погодные условия, тогда будем планировать на весну следующего года. У нас очень много, за эти последние два года много работ провели по реконструкции дорог. Угу. Скажите, пожалуйста, много ли компаний, которые пришлось лишить лицензии за некачественные дороги? Да, имеются такие компании. У нас мы в прошлом году штрафовали, также внесли в черный список, если не ошибаюсь, две компании, которые не своевременно производили виды работ, то есть опаздывали от срока, также некачественно выполняли работы. То есть период гарантийного срока мы оштрафовали и внесли черный список. Две компании. Две компании. И они больше не работают? Ну, когда они в черном списке, они не могут участвовать в конкурсах. Развязки. Начали у нас в городе строить развязки, планировали и на Жибекжолы Рысқұлова, да, развязка была от Тегенеда. Сосын тағы да бірнеше. Да, у нас. Енді не болды сол, развязка болмайтын болды ма? Жоқ, оны былай түсіндіріп айтсақ, жалпы жаңа айттым ғой, бізде қаланың аумағында 5 жерде, 4 жерде жаңа жол айырық салу жоспарланған болатын. Ол мына Қонаев, Рысқұлов даңғылдарының қиылысы, Бәйдібек би Арғынбек көшелерінің қиылысы, Төлеметов, Бәйдібек би көшелерінің қиылысы және Сайрам, Рысқұлов көшелерінің қиылысы болатын. Бүгінгі күні бізде екі мекенжайда, екі көшенің қиылысында жол айырық салынды. Ол Рысқұлов Қонаев көшелерінің қиылысы және Бәйдібек би Арғынбек көшелерінің қиылысында жол айырық салынды. Бірақ өздеріңіз біле білсеңіздер, мынау Бәйдібек би даңғылы ең үлкен даңғыл болып есептеледі бізде. Бүкіл мынау солтүстіктен, қаланың солтүстігінен кіріп шығатын көліктердің бәрі сол даңғылмен қозғалады. Және мынау жаңадан салынған Шымсити, Тұран шағын аудандарының барлығы сол көшені пайдаланады. Яғни біз егер мынау зоопарктің маңындағы Төлеметов Бәйдібек би көшесін жол айырған қазір бастайтын болсақ, онда үлкен кептеліске тап болар едік. Соған байланысты қазір біз бірінші балама жолдарды салып аламыз деген жоспарменен сол көшелердің реконструкциялары, құрылыс жұмыстарын бастап кеттік. Ол бізде қаланың әкімшілік центрінен Тұран екі шағын ауданына шығатын жолдар. Ол жаңағы Алтынсарин көшесінің жалғасы. Қазір бастап кеттік жұмыстарын. Қазір Сергейлі көшесі, одан кейін Ақсуме көшелерін, яғни пробивные дороги дейді, орысша айтқанда тесіп шығатын көшелер, Тұран 2, Тұран шағын ауданына. Соларды бірінші аяқтап алғаннан кейін барып, жол айрықтарды салу жұмыстарын жалғастырамыз деген жоспарымыз бар. Оған балама ретінде Өтеген көшесі салынды, қазір қолданысқа берілді. Көліктер сол көшемен, яғни Шымсітидің тұрғындары, Асар Шымсітидің тұрғындары сол көшені пайдаланып, қаланың орталығына қозғалып келіп жатыр қазір. Осы Төле би ауданға баратын жол бар ғой. Абдулабад. Қапал батыр көшесі ма? Келді мекен. Абдулабад. Абдулабад, Сайрамдан кейін. Между осы границада Төле би ауданымен и Шымкент қаласымен бір 100 метрде, 100 метр емес, 200 метрде не тұр да жол. Она вся разбитая, вся эта дорога разбита. Мы обращаемся в область, они говорят, это не наше. Теперь обращаемся в город. Город говорит тоже, мы нужно рассмотреть. Это уже лет 10 этот участок дороги его не ремонтируют.
Ну, он максимум, я не знаю, там метров 200. В чем причина? Если я не ошибаюсь, это вот на границе. Это вот ранее дорога была на балансе области, это как КХ-82 называется дорога. Там проходит газовая труба под дорогой. Газовая, кстати, труба, да, по-моему. Газовая труба высокого давления. И в свое время, когда там работали, не задевали. Именно этот участок газовики не дали разрешения провести сверху дорожного покрытия. Почему? Так как, говорит, там будет нагрузка и, говорит, не положено. Но сейчас мы ведем переговоры именно заделать этот участок. Вроде бы договорились, вот мы сделаем его. То есть заасфальтируем именно этот участок. Ну, хорошо, там какие-то обоснованные у них причины? Ну, там по нормативу, по ихнему нормативу, по инженерным сетям есть какие-то нагрузки, которые влияют на газовую трубу. По-моему, сейчас тоже они есть, машины, да, как ездили, да, так и ездят. Так и ездят. Но сейчас мы сейчас переговор ведем и сделаем этот участок. Хорошо, теперь после нашего обращения к руководителю управления Ролан Мырзага, эту проблему, которую я сейчас озвучу, решили. Когда заезжаешь в сторону Шымкента с Айрами, это улица как? Исраилова? Да. То есть со стороны Тулебийского района, да? Да, рынок вот этот, на светофоре налево, и в Шымкент уходишь. Вот этот участок дорог от одного светофора до следующего светофора. Сделают эту дорогу, спустя полгода там опять начинают вот эти ямы, эти горки. Да, это проблема. И такие ситуации много где. Да, проблема именно вот микрорайон Сайрам. У нас передвигаются по внутриквартальным улицам большие грузы, которые заезжают с территории области. Там имеются карьеры, каменные карьеры и вот инертный материал. И они портят, да, вот когда вот заезжают с большими грузами, то есть с перевесом. Именно от перевеса вот образуется у нас на дорожном покрытии колеи. И вот тоже нашли решение к этому. В текущем году мы разыграли конкурс и в трех местах начнем устанавливать оси. Это называется автоматизированная система измерений. То есть не как раньше мерить механическим способом вес больших грузов. Теперь на проезжей части будут устанавливаться датчики. Если проехал? Да, если проехал, он автоматически вычитывает вес данного автомобиля, то есть данного больших груза, и будет штрафовать автоматически. То есть это уже данные работы начались по республике, и вот мы в текущем году начали эту работу. Вопрос, который задают нам практически каждый день, который мы обсуждаем и на наших эфирах. К примеру, возьмем проспект Республики и Таукихана. Дороги классные, разметки сделали. А вот, как их называют? Вот, тротуар? Нет, не тротуар. Посреди дороги вот эти лотки. Лотки? Ага. Да. Что с ними, когда их приведут в порядок? Имеете ирригационные лотки? Да. Да, тоже вопрос по городу большой. Да, без мной хрус шумстар кезде. Если вот, скажем, например, данная улица Казахша. Аталган көчөмүз жана жөндөө жумуштарын жоспарына енген болса, биз сол эгер дефектовканы жасап, эгер сол жолдун жана арыктары дейбиз го, лотоктары тозган болса, сол тозган лотоктарды жана жөндөө жумуштары. Жолдун ортосунда деп аткан лотоктар. Люктарды айтыпсыз. Люк. Ол басқа нәрсе. Ол бойынша біз биылда 1000 данадан аса люктарды ауыстырдық. Ағымдағы жыл біз кішкене бір жаңалық енгіздік. Мынау қалқымалы құдықша деп атын қойдық. Плавающий люки деген. То есть бұрынғы люктардан айырмашылығы бар. Біраз көшеге қойдық. Бұрынғы ескі түсіп кеткен жерлерді қайтадан көтеріп, сол люктарды біз биыл қойдық. Қазіргі таңда өздерін жақсы көрсетті. Ол жерлерден. Яғни ол жұмысты әлі біз жалғастырамыз келесі жылда. Ну, енді мысалы, Таукихан даңғылы, Республика даңғылы. Иә, Таукихан даңғылында ауыстырдық біз мынау. Плавающий емес, секретный люктар ғой.
Жоқ, ондай емес. Ол ауыспаған люктар шығар, ауыспаған люктар шығар. Ну, вот қалай, қашан ауысады олар? Ауысады. Не үшін оны ауыстырмады? Енді қараңыз, бұл жерде жаңағы егер ішіне кіретін болсақ, бұрынғы ескі жатқан люктің жаңа негізі дейміз ғой, основание. Бұрынғы ол жерде мысалы үшін енді жылдар өте келе асфальттың қалыңдығы қалыңдады, үстінен асфальттар салынды, бірақ астында колодец дейміз ғой, астында колодец төмен жатқан болуы мүмкін да. Егер оны жасайтын болсақ, онда бүкіл колодец мен жаңа инженерлік сеттің несін көтеруіміз керек. Жаңадан колодец салуымыз керек. Әр люктің жағдайы әртүрлі. Кейбіреулер жаңа бүкіл негізінен ауыстыруға тура келеді, плитасы мен астында кольцаларымен. Оған біз ол жерде үлкен қылып қазып, кәдімгі үлкен жұмыс жүргізу керек та. Ал қазіргі таңда біздің ескі люкті алып тастап, орнына жаңа люкті салған жерлерді біз халқына келтіріп кеттік. Ал жаңа қиын жағдайларды біз ары қарай жалғастырып жасап кетеміз. По поводу люков. Ну, таких обращений очень много, Омир Мирза. Ну, смотрите, мы тоже анализируем данный вопрос, то есть по поступлению именно обращений по люкам. Сравнением с прошлого года, сравнением с прошлого года, в этом году есть результат, то есть есть Вот вас рывок, как не послушаешь? Есть рывок. Вот нет, серьезно, акиматовских? Вот именно, если вы можете, вот, да, мы знаем друг друга, да, можете сфотографировать любой, где вам не нравится этот люк, отправить. Не мне не нравится, да. Не нам не нравится, нет. Просто он должен быть, он должен, люк, да, соответствовать нормам, правильно? Да. Ну, скажем, вы проехали, да, скажем, ага. Через этот сфотографируйте, люк. Сфотографируйте, отправите. Отправите, мы оперативно рассмотрим. Хорошо. Его. Хорошо, ладно. Решение этой проблемы будет? Будет, занимаемся. Угу. Ну, не за один год. Ну, ближайшие, там, следующие. Ну, хотя году, бы по главным улицам, да, же. По главным улицам мы сделали. В этом году сделали, где именно были аварийные люки. А угу. Следующий год продолжим. То есть, видите, там тоже проезжает машина. Оно же не одно, в одном месте не стоит, через них проезжает. Очень большое количество машин, то есть это все нагрузка. Значит, дороги плохо строят? То есть передается, оно, то есть каждым годом дефекты увеличиваются, хорошо. Появляются дефекты. Кунаева у нас сейчас отремонтировали. Mm-hmm. Вы можете нақты айта аласыз ба, қашан оны жөндейді қайтадан? Енді қараңыз, біз биыл, өткен жылдан биылғы жылға бізде переходящий болды, Лабек, себебі. Басында бір қанша халық қиналды. Мердігер мекемелер соттасу арқылы ол жол осы жылға өтпелі болып кетті. Енді қараңыз, сол жолды біз жөндеп жатқан кезде, сол жол жөндеп жатқан кезде, яғни ескі асфальтын қырып жатқан кезде халық айтты. Халық болғанда енді жаңағы мынау телекөрермендер, басқалар нелерің бар ол көшені жөндеп, жақсы жатқан жол еді деп деген сияқты халықтың пікірі болды. Есіңдер жөндемеді. Арыз шағымдар болды да. Бірақ біз былай түсіндірдік. Ол жолдың соңғы жөндеуі 2008-2009 жылдар болған. Яғни средний ремонт. Обновление дорожного покрытия. Одан бері 11-12 жыл өткен. 11-12 жыл бойы ол жөндеу көрген жоқ, орташа жөндеу. Енді біз оны қырып алып тастадық. Қазір бізде 3 жылдық кепілдік мерзім бар ол көшеге. 5 жылдық жөндеу аралығы бар. Межремонтный срок дейміз. 5 жыл бойы біз ол жолға тиіспейміз, ол жолға қаражат жұмсамаймыз. Егер 5 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде кепілдік мерзімде ешқандай қаражат жұмсамаймыз. 3 жылдың ішінде егер белгілі бір жерінен дефект пайда болатын болса, шұңқыр пайда болатын болса, онда соны жасаған мердігер компания өзінің есебінен қалпына келтіреді. А сіз қалай ойлайсыз, осы 3 жыл көп па, аз ба? Енді бұл көшемен өте көлік көп қозғалады. Біз оны да ескеруіміз керек. Егер ол бір ішкі орам көше болатын болса, көлік аз қозғалатын көше болатын болса, онда ол 10 жылдап, 20 жылдап жатады. Ол көшеге ауыр. В общем, осы жолға пока 5 жылдай тиіспейміз. 5 жыл бұл көшеге тиіспейміз. Нормально все будет. Егер 3 жылдың ішінде бір нәрсе болса, то уже подрядный компания өз жұмысын істейді. А 4 жыл өтсе, уже компания болды. До свидания, да? Жоқ, до свидания емес. Енді ол дефектің түріне байланысты ғой. Егер асфальт жаңағы шашылып болмаса, бір определенный бір учаскеден бұзылып кететін болса, онда ол тексеріледі, қалпына келтіріледі. Вы курируете сферу дорог.
Свердорог. Скажите, пожалуйста, вы можете вот нашим зрителям, наших зрителей заверить в том, что у нас дороги хорошие? По сравнению, ну, давайте два мегаполиса возьмем. Ну, смотрите, қазақша айта берейін. Жалпы, жаңа эфирдің басында айтып өттім ғой, біздің көшенің жол желісі 3900 шақырымды құрады. Өздеріңізге белгілі, біздің қала мегаполис болып 2018 жылы үлкен қалаға айналдық. Миллион жаңа халқы бар қалаға айналдық. Бұрын қаланың территориясы кішкентай болса, қазір қаланың территориясы Қазақстанда бірінші орын алады. Өмір мырза, у нас очень мало времени. Нақты. Иә. Қаланың аумағы өте үлкен. Жаңа әңгімемді айтып өттім, бізде 900 шақырым әлде асфальттанбаған жолдар бар. Алматы қаласы, Астана қаласында көше жол желісі бізден әлде қайда төмен. Алматы, Астана қаласында 1000 шақырымнан ғана астам көше жол желісі бар. Алматы қаласына 3090 километр, бізде 3900 километр. Яғни біз әлде қайда көше жол желісімен ұзында көп болып отырмыз, және біздің қаланың мегаполис болғалы 5 жыл болды. 4-5 жыл болды. Енді есептеп қараңыз, біздің бюджет әлі де жаңағы ол қалаларға жете алмайды. Ол қалаларға жете алмайды. Мысалы, Алматы қаласы ол донор. Ол басқа республикаға бюджет, республиканың бюджетіне ақша құяды. Ал біз қаламыз үлкен, сондықтан бір осы 2 жылда, алдағы уақытта 2 жылда біз қуып жетеміз. Қуып жетеміз ол бір. Мне важно услышать. Ал жолдардың жағдайы қанағаттанарлық. Ақша аз деп атсыз, но беріліп жатыр ғой. Сон ішінде де подрядчики умудряются эти дороги портить и делать некачественно. Вот вопрос. Хорошие у нас дороги? Хорошие. Все, спасибо. У нас в гостях был заместитель руководителя управления пассажирского транспорта и автомобильных дорог Өмір Қалыбаев. Вам большое спасибо, рахмет келгеніңізге. Приходите и отвечайте на вопросы наших телезрителей. Ну а мы с вами прощаемся. Встретимся мы с вами завтра в 20:00 в эфире телеканала «Утрар». С вами была программа «Народ и власть». Оставайтесь с нами. Всего доброго.